Hayırlı taŋ. Аты жөнүм Елжас Ертайұлы. Бақытты отбасы отбасылық кеңес орталығының құрушысы әрі кеңесшісімін. Бақытты отбасы мектеп айдарымен басталған аудио және видео кеңестеріміздің келесі санын назарларыңызға ұсынамыз. Атам қазақ үй болғаннан кейін ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді. Шынымен де, отбасылық өмірде кейбір кездерде осыған ұқсас түсініспеушіліктер, кейбір кезде ұсақ түйек ұрыс-керістер туындауы әбден мүмкін. Бұл қалыпты жағдай. Неге? Өйткені, қосылған екі жас, екі түрлі ортада өскен, екі түрлі әке-шешенің тәрбиесін алған, былайша айтқан кезде, екі түрлі адам. Олар бір-бірімен қосылып, біз болу кезеңінде осындай түсініспеушіліктердің, қарама-қайшылықтардың, пікірлердің сәйкес келмеуінің туындауы әбден мүмкін. Бұл жағдайдан қорқудың ешқандай қажеті жоқ. Жалпы, жұбайлар проблема шығуынан емес, проблеманы шешуге ұмтылмаудан қорқу керек. Яғни, проблеманы шығу қалыпты, бірақ егер де біз сол проблеманы шешуге ұмтылмайтын болсақ, қадам жасамайтын болсақ, ең қорқыныштысы осы деуге болады. Осындай ұсақ түйек ұрыс-керістен немесе түсініспеушіліктерден кейін кейбір жағдайларда жұбайлар арасында реніш туындап жатады. Бүгін сол реніш жағдайын сөйлесейік. Осындай реніш туындаған кезде ең дұрысы жұбайлар бір-бірін кешіре алу керек. Сезімдерін қалыпты сақтай алу үшін, сезімдерін әлсіретпеу үшін бұл өте маңызды. Яғни жұбайыңызды кешіріңіз, тіпті ұмытыңыз. Неге? Егер де сіз жұбайыңызды шынайы тұрғыда жақсы көрсеңіз, егер де сезімдеріңізді күшті ұстай алған болсаңыз, негізі оны кешіру қатты қиын болмас еді. Егер де біз кешіре алмайтын болсақ, ішімізде әрқашан бір реніш ұстайтын болсақ, тіпті кек сақтайтын болсақ, бұл сіздердің сезімдеріңіздің әлсіреп, алдағы уақытта тіпті сезімдеріңіздің суып қалуына дейін апаруы мүмкін. Сондықтан да біз жұбайлар ретінде егер де қандай да бір реніш туындаған болса, оны тез арада шешуге тырысуымыз керек, оны тезірақ кешіруге тырысуымыз керек. Неге? Не үшін кешіру керек біз деген сұраққа сұрақты қарастыратын болсақ, өйткені өмір деген қамшының сабындай өте қысқа. Ренжісіп өту үшін өте аз уақыт. Сондықтан да өмірлеріңізді бір-біріңізбен ренжісіп өтудің орнына, бір-біріңізбен сезімдеріңізді жақсы ұстап, тату-тәтті, бақытты отбасы болып өткізуге тырысқандарыңыз жөн. Екінші себебіне келер болсақ, өзіңізді жұбайыңыздың орнына қойып көріңіз. Яғни эмпатия. Егер сіз де осындай бір жұбайыңызды ренжіткен кезде жұбайыңыздың сізді кешіруін қалайтын болсаңыз, онда сіз де қазіргі жағдайда жұбайыңызды кешіргеніңіз жөн. Үшіншіден, өзіміздің де кемшіліктерге толы екенімізді ұмытпауымыз керек біз. Яғни жұбайымыздың бізді ренжіткен кемшілігі секілді, біздің де жұбайымызды ренжітетін көптеген кемшіліктеріміз бар екенін ескеріп, осыған сүйене отырып, біз де жұбайымызды кешіруге тырысуымыз керек біз. Және де ең маңыздысы, ең алғаш кездескен кездегі, ең алғашқы күндердегі жақсы көргеніңізді еске алыңыз. Сол жақсы көрген сезіміңіз, махаббатыңыздың құрметіне жұбайыңызды кешіруге тырысқаныңыз жөн. Егер де жұбайыңызды кешіре алмасаңыз, егер де жұбайыңызға кек сақтасаңыз, әрқашан жүрегіңізде сондай бір кек болатын болса, онда сіз жұбайыңызды құрметтей алмайсыз, жұбайыңыз бен сезімдеріңіз әлсірейді. Былайша айтқан кезде жүрегіңізде бір орын бар. Ол жерге не кекті сақтайсыз, немесе махаббатты. Екеуінің біреуін таңдауыңыз керексіз. Мен сіз махаббатты таңдайды деп сенемін. Және де бұл реніш мәселесін созбауды ұсынамыз. Ең қатты кеткен кезде төсекке дейін татуласуларыңызды ұсынамыз. Яғни төсекке ренішпен жатпаңыздар, бірге жатыңыздар, бірге болыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі сәрсенбі күні жаңа кеңестерімізбен кездескенше сау-сәлемет болыңыздар.